Атыраудағы Медстар экспорт зауыты өнімін ішкі нарыққа шығара алмай отыр. Шприц өндіретін елдегі жалғыз кәсіпорын үшін тендерге қатысу мұңға айналған. Медициналық тауардың 95% шетелге экспортталуда, ал өзімізде шприц тапшы. Мұнайлы өңірдегі емхана мен аурухана басшылары өнімді дәл осы зауыттан қарызға алып отыр, ал министрліктегілер проблемадан бейхабар. Мәселенің себебі мен салдары Қымбат Дайырқызының репортажында. Шприц зауыты жылына 160 миллион дана өнім шығарады. Мұнда пандемия кезінде таптырмаған медициналық бетперде де бар. Өндіріс орны 160 азаматты тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Бәрі жергілікті тұрғындар. Кәсіпкер өнімін 2016 жылға дейін елде сатқан, кейін сауда саптайылыпты. Тендерді алған күннің өзінде елдің түкпір-түкпіріне жеткізуге қиналады. Сол себепті үкімет қолдауына мұқтаж. На сегодняшний день все закупки происходят. Жергілікті өнімді елде сата алмайтынымызға қынжыламын. Бұл таптаза бюрократия деп есептеймін. Нарықтағы баға бәрімізде ортақ. Бірақ шприц елге Қытай мен Өзбекстаннан келеді. Ал біз керісінше көрші мемлекеттерге сатамыз. Бұлай жалғаса берсе бизнес ілгерілемейді. Жабылып қалуымыз да ғажап емес. Қазір елде шприц тапшы, өзге уақытта ақшаға сатып алмайтын жергілікті медициналық мекемелер оны дәл осы Атыраудағы Брандо брендінен үнемі қарызға сұрайды. Себебі дистрибьютерлер тендерде ұсынылған бағаға қанағаттанбайды. Тасымалда соның кесірінен тежелді. Тегін көмекке мұқтаждардың арасында ЖЦ орталығы да бар. Бәрі жерде жалғыз біздің облысымыз, бүкіл республика бойынша біз мемлекеттік сатып алуға саламыз. Былтырғы жылы біз 3-4 рет салдық, бірақ ешқандай да оған шыққан адам болмады. Облыстағы денсаулық сақтау басқармасының басшысы да отандық өнім өндірісін құп көреді. Проблеманы айтып, министрлікке де талай рет шырылдаған, ондағылар пайдасыз хат, құрғақ сөз бен құтылатын көрінеді. Да, оны шешетін біз емес, оны бәрін шешетін СК фармация, Минздрав. Сол арқылы шешіледі. Олардың жауаптары өздерінің переговорлар өтеді, содан кейін олар өздері шешім қабылдайды. Өзекті мәселеге қатысты медициналық өнімді жеткізуге міндетті қос бірдей жауапты ведомствоға сауал жолдадық. СК фармация өкілдері арнайы тізіммен ғана жұмыс істейтіндерін айтып ақталса, денсаулық сақтау министрлігіндегілер тіпті шприц тапшылығы барын білмейді де. Ал келер аптада мұнайлы өңірге елдің бас дәрігері келмек, зауыттың болашағы сол кезде қаралады дегенді жеткізді. Атырау облысының денсаулық сақтау басқармасымен хабарласқан кезде оларда шприцтің тапшылығы туралы ақпарат айқындалған жоқ, өйткені оларда қаржы жеткілікті. Келесі апта немесе арғы апта осы министрдің жұмыс сапары жоспарланған сол Атырау облысында, соның ішінде жаңағы зауытқа барып өзінің жаңағы производствосын көріп қарап келеді. Кәсібін 2010 жылы бастаған азамат биліктен әлі үмітін үзбейді. Қолдау болса, зауыт қуаттылығын арттырып, мыңдаған адамды жұмыспен қамтуға ниетті. Қымбат Дайырқызы, Әзілхан Уахитов, Атамекен, Бизнес, Атырау.